сөзде қаншама терең мағына жатыр. Кез келген істің, қандай күрестің де басты мақсаты жеңіске жету болғанымен, кешегі Ұлы Отан соғысындағы үлкен жеңістің орны айрықша бөлек. Оған жету үшін қаншама халық жан алып, жан беріскен. Шайқастарға толы ұзақ та ауыр жолдан өтіп келді. Ол сонысымен де қастерлі, қасиетті саналады. Биыл міне сол жеңіс күні елімізде 69-шы рет атап өтілгелі отыр. Жеңіс мерекесі құтты болсын. Қан майданның жүректе жарасы бар, қайғысы мен зілі бар, наласы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, айда келер, азайып барасындар. Қастелейді халқымыз қаһарманын, жүресінде сан жарық сапарларын. Қайран ерлер, қаһарман ардагерлер, қалдау сүрет бұл күнде қатарларын. Жасқан балаң жауынан жарақты ер, ерлігіңді аңыз ғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейін ұрпақ, жүздер емес сендердің қарап білер. Дарқан мінез, дария ой, дарашындар, жарқын жүзді жүрегі ақ жан асылдар. Арамызда жүретін алшаң басып, майдан келер, азайып барасыңдар. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедших полей не в землю полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен Тектианок подают нам голоса. Потому ли так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Сегодня, в предвечернюю порой я вижу, как в тумане журавли летят своим определенным строем, как по полям людьми они брели. Они летят, совершают путь свой длинный и выкликают чьи-то имена. И потому с кличем журавлиным от берегоречья вальская страна летит, летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаи я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес, по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Тарих кеше үнемі жаналанып отырады. Десе де, ұмытылмайтын, ескірмейтін тарихи оқиғалар болады. Соның бірі, әлемді дүр сілкіндірген екінші дүниежүзілік соғыс. Сол сұрапыл соғыстың қасіреті мен ұлы жеңістің қасиетін, батыр ата-бабаларымыздың ерлігін ешкімде, ешқашанда ұмытпақ емес. Сол сұрапыл соғыс 1941 жылы маусым айының 22-сінде басталған болатын. Бірақ Кеңес одағының бірлігі мен достығының арқасында 1945 жылы жеңіске жетті. Міне содан бері 69 жыл өтті. Биыл ұлы жеңістің 69 жылдығы. Кеңес одағының республикаларымен бірге Қазақстан Республикасының қарулы күштері жан аямай шайқасты. Сол соғыстың құрамында 1 миллион 870 мың қазақстандықтар болған еді. Сол батыр ата-бабаларымызға әрқашанда кез келген жерде тағзым етіп бас иеміз.
Георг лентасы, георгиевская лента. Если война коснулась твоей семьи, если ты знаешь, какой ценой досталась нам победа, если ты гордишься своими предками, если ты помнишь, то сегодняшняя акция «Георгиевская ленточка» — это знак патриотизма, это знак уважения ветеранов Великой Отечественной войны. И мы просим вас принять нашу акцию с 7 октября. Ендеше ұлы жеңіспен ұлы отан соғысының ардагерлерін құттықтау сөзі. Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Байтұқов Арсен Қастайұлына құттықтау сөз беріледі. Жеңіс күні бәріміз үшін айрықша қымбат, қасиетті мереке. Бұл тек сол соғыста жеңіске жеткенімізді атап өтетін күн ғана емес. Сіздерге мықты денсаулық, бақыт, ұзақ ғұмыр тілейміз. Рахмет. Великой Отечественной войны. Разрешите от лица всего коллектива школы, от лица всех учащихся выразить вам благодарность за тот героизм, который вы проявили в дни Великой Отечественной войны. И примите, пожалуйста, от нас знак внимания эти скромные подарки. Осы күнге жете алмаған, осы бейбіт өмірді көре алмаған, ерлікпен қаза тапқан батыр ата-бабаларымызға тағы да бас иеміз. Дәл осынау жадыраңқы жай-күйі болса дағы қай ғасырдың қай жылы. Ұлы отанның басым иіп бір минут есіне алам сол бір апатқа аяна. Бір минут үнсіздік, минута молчания. Көп рахмет. Ендеше шағын ғана видеоролик экранға назар аударайық. Я не знаю. Наверное, отец, конечно. Кто еще? Гарри Поттер. Who is your superhero? My superhero are my parents. Человек-паук. Человек-паук. Супергерой? Спайдермен? Твой папа? Думаю, что человек, который всегда может прийти на помощь. Мен үшін супергерой дәл қазір нақты жауап бере алмаймын. Для меня супергерои те, кто совершает хорошие поступки. Айрон Мэн.
Супермен. Да. Супермен. Наверное, Супермен. Ну, Супермен, наверное. Ендеше Аман, Нұрмариям, жүр сендерге соғыстың қалай болғанын көрсетейін. А как оно все начиналось? Сендерге қысқаша ғана мәлімет бере кетейін. Жүріңдер. Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Июня. Это был последний день, последнее мгновение, которое поделило жизнь твою и мою, жизни миллионов людей на до и после. Война, гулко стучало сердце, встревоженные птицы, вырываясь на волю. Война, война, война пульсировала в жилах миллионов. И этот бешеный ритм где-то на западе уже начинался растаться с артиллерийской канонадой, безжалостным ревом самолетов и рвущей перепонки гулом падающих бомб. До сих пор перед глазами стоит эта пронзительная и тревожная картина. Команда! По вагонам! Эти крики, слезы, стоны, заглушаемые щемящим вращанием славянки. Что мы знали тогда о войне? Ведь она знала о нас все. И мы были нужны ей такими, какие есть. Молодыми, романтиками, которые так и не станцевали свой школьный вальс, так и не встретили рассвет самого длинного дня в году.
все хорошо. Светит солнце. Все нормально. Скоро спускается туман. А знаешь, мама, здесь не страшно. Просто здесь война. А вчера я во сне всех видел вас, как сестренка перешла в 4 класс. Ты бы, мама, нам почаще Ольгу в гости позвала. И ты скажи ей, что вернусь я, чтобы она меня ждала. Вчера почтальон принес письмо. Горе стукнуло в окно. Мать не может оторваться, сын в земле, а на ладони строчки этого письма. А вчера почтальон принес письмо. В нем живое, и он смеется, и так хочется пожить. Здравствуй, мама. Здравствуй, вечность. Ты не вправе нас забыть. Я скажу то, что для тебя не новость. Мир не такой. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинется с такой силой тебе, что больше уж не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой ты держишь удар. Как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если только с испугу не свернешь. Только так побеждают. А если знаешь, чего ты стоишь, то иди и бери свое. Ну будь готов удары держать, а не плакаться и говорить: я ничего не добился из-за него, из-за нее, из-за кого-то. Так делает трус, а ты не трус. Быть этого не может. Родина — самое дорогое, что у меня здесь в жизни. Но пока ты не поверишь в себя, этой жизни не будет. И не забывай писать письма матери. Қымбатты мам, көптен күткен хат пен посылканы тура алғы шетте жүргелі тұрғанда алдым. Бұл 1943 жылдың 10 қыркүйегі еді. Өзіме бірақ алма десе де, мен қатты қуандым. Кішкене сыйлықты сарыла күткен жауынгерлер мен командирлер талап кетті. Үлкен рахмет. Жолымыз сәтті болды. Ал қазір алғы шетте. Қолымда пулеметім, жаудандудамын. Түнде мүлде беріп ұйықтамаймыз. Ал күндіз тынығамыз. Қолым қалт еткен осындай бір сәтті пайдаланып, өзіңізге хат жазып отырмын. Қымбатты мама, бүгін күндіз сәл тынығайын деп жатыр едім. Бірден ұйықтап кетіппін. Түсімде: мама, мен сізді көрдім. Жалпы қазіргі өміріміз қызық. Фашистермен қару тілінде келіссөздер жүргізіп жүрміз. Мама, соғысты жеңіспен аяқтаған соң айтатын нәрсе көп ай. Менің майдандағы достарым сізге сәлем айтып жатыр. Мама, егер қаза болсам, отан үшін, әкем үшін, және сіз үшін. Дорогая моя, тишина на крутом берегу.
Дорогая моя, поцелуй-ка крепче снежку. Знай, что вас от беды я всегда сберегу. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя не шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти 4 шага. Пой, гармоника, бью мне назло, заблукавшее счастье зови. Мне в холодной земле тепло от моей негасимой любви. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне землянке гармонь про улыбку твою и глаза. И поет мне землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Хочется писать чаще, но обстоятельства. Да и писать-то негде, кроме одной делянки, которая народу забита, что я могу поснимать. Пишу на коленях, да может темно, не видно строчек. Писала тебе ответ на твое письмо за 29 ноября 1943 года уже пару раз. Но дошли нам письма или нет, я не знаю. А знаешь, на днях, но не удивляйся, если долго не будет писем. Пиши на этот адрес, и ты узнаешь причину. Извини, дорогая, что вместо новогоднего поздравительного письма пишу такое скучное. Это зависит от условий жизни. А впрочем, хватит расстраиваться. Поздравляю тебя с Новым годом. Желаю счастливо жить и здравствуй. Передай привет от меня дяде, тете и всем нашим родным. А еще, если увидишь, то поцелуй за меня, малыши. Целую, Лия. 13 января 1944 года. Эй, Аля, сенің өлең оқып беретін бар еді ғой. Сол бізге өлең оқып берсең қалай болар еді? Қалай, достар? Барабан тугой удар. Будет утренние туманы. Это скачет Жанна д'Арк к осажденному Орлеану. 2 бокалов влюбленных звон. Душит музыка минуэта. Это празднует Трианон, день Марии Антуанетты. Наши девушки ремешком, подпоясывая шинели, с
песни падали под ножом, на высоких кострах горели. Так же колокол ровно бил, затихая у барабана. В каждом братстве больших могил похоронена наша Жанна. Неба суларан сүйіп өскен әсем гүлін құшаққа жиып өскен, жиып өскен, жиып өскен. Аққу құстың бейнебі баласындай сұлу сазды жастықтың күйін кешкен, күйін кешкен, күйін кешкен. Әлия, ару қызы сен қалқамнан. Батыр қызы сен қалқамнан, ерке құсы кең даламнан. Шолпан жұлдыз өзіңсің, шоқтай жарық, көз алмаймыз көркіңнен. Тоқтай қалып, тоқтай қалып, тоқтай қалып. Туған жердің төсінде мәңгілікке тұр ғой сенің жүрегің. Оттай жанып, оттай жанып, оттай жанып. Әлия, ару қызы сен қалқамнан. Әлия, батыр қызы сен қалқамнан, ерке құсы кең даламнан, кең даламнан. Әлия, ару қызы сен қалқамнан. Әлия, батыр қызы сен қалқамнан, ерке құсы кең Дорогая мама, до победы осталось, наверное, несколько дней. А я теряю своих лучших товарищей. Мама, думаю, не надо тебе писать об этом, но все-таки пишу. Мы заняли немецкую деревню. Солдаты начали
начали окапываться. В одном из домов на крыльце сидит девушка в форме медицинской службы. Перед ней большая стеклянная банка с консервированной черешней. Пригласила меня. Товарищ лейтенант, угощайтесь! Я сел к столу. Едим, разговариваем, смеемся. Маленькая черноглазая девушка, лет 19. Ее зовут Фатима. Она узбечка. Мама. Помню я, как она пишет письмо к своей матери. Дорогая мама, я каждый день вспоминаю тебя. Твои теплые ладони, добрые глаза, улыбку. Мама, я не погибну, не увидев себя. Я обязательно вернусь и скажу, как сильно люблю тебя. Мой самый дорогой человек. Я знаю, ты ждешь меня, поэтому надежду твою не обману. Я обязательно вернусь с победой. Мама, цени платочек. Помнишь, при нашей разлуке ты принесла мне пикет с лаской прощальный горсть незабудок в шелковом синем платке. И мне не раз снились придурки нечас, кури платочки синие искры ласковых девичьих глаз. Платочки синие искры ласковых девичьих глаз. Мама, ради тебя, ради нее я останусь жить. Мен өмірде бірінші рет ай жарығында хат жазып отырмын. Қағазға қас-қатар түскен жолдар жақсы көрінсе де, қайта оқышу қиын-ақ. Сондықтан шалғай тұрған сөздерді өзгертіп, қатесін түзеуге болар емес. Қатем болса өкпелемей, олып-солыпсын өздерін түзетіп аларсыңдар деп ойлаймын. Бүгінгі айлы түн ерекше жақсы. Мұндай қоңыр күзде сирек кездесетін түн. Мен айлы әсем түндерді көп көріп ем, ал ертеңгі айқас алдындағы мына түн тіпті таң қалдырды. Айқасқа кірер алдында дүниенің бәрі де өзінің дәл қалпынан анағұрлым әсем көрінеді. Өзің де күндегіне өзгеріп кеткен дейсің. Ұйқың келмейді, бірдеме істегің келеді, не айғай салып тіпті мылтық атқың келетіндей. Атысқа дейін әлі уақытым болғандықтан мен міне хат жазып отырмын. Кейде жазға жазудың да оқытатын кез болады. Біз таң ата шабуылға шығамыз. Немістер кейде келген күшін, танкісін дәл біздің үстімізге қарай аударып жатқанын барлаушылар анықтап келді. Олардан бұрынырақ қимылдап ойлағандарын істетпей тастау керек. Сонымен фашистер алып отырған қалаға біз таң ата атака жасаймыз. Алдымызда қанды сұрапыл ұрыстар тұрғанын білеміз.
жолдастарым қазір демалып жатыр. Көбінің маған ұқсап, ұйықтамай ояу жатқандарын да білемін. Мүмкін ойға шомған болар. Олар көп нәрсені ойлайды. Ұрысқа шығар алдында ылғи осылай жаңа бір дүние құшағына кіргендей болатын әдетің. Менің ең жақын достарым Федя мен Вася да ұйықтамаған. Жігіттер, сіз соғыс алдында өлең айтып жібермедік па? Вася, әуде! Когда светит, заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось все сказать. Станем над рекою, деревни встречать. Раскудрявый, зеленый цветой, я влюбленный, смущенный перед тобой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, он зеленый цветой, я влюбленный, смущенный перед тобой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. А смуглянка, молдаванка отвечала Ванюлат. Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Вчера на партизаны тот покинули родной. Ждем тебя дорога, партизанский лес пустой. Раскудрявый, прям зеленый цветой. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Он зеленый, так он кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, прям зеленый цветой. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Он зеленый, так он кудрявый, да раскудрявый весной. Смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. В обиду я увидел, что с собой не позвала. А смуглянка, молдаванке часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый, клен зеленый весь лесной. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, клен зеленый весь лесной. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый весной. Яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рукой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, покорного любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, и летит на ясном солнцем вслед, и пойду на дальнем пограничье, от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую и услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет.
Катюша, на высокий берег, на крутой. Нас везли на передовую. На этой станции состав остановился минут на 5. Разрешили набрать воды. Я ехала в санитарном поезде в госпиталь. Остановились на 10 минут, чтобы забрать раненых. Уже докурил почти. Оборачиваюсь. И не могу поверить своим глазам. Это не может быть. Это он? Это она. Мы не виделись 3 года. Она была так же красива, как тогда, в 41-м. Он был все такой же, как в моих снах каждую ночь. Даже слова друг другу не сказали. Просто стояли, обнявшись, пока поезда не тронулись. Потом я трясся в вагоне. Но мне казалось, что это не я. Я остался там. На перроне. На какой-то неизвестной станции стою и обнимаю моего самого близкого и самого далекого человека. Из Киева уехали многие. Начальство эвакуировали в первую очередь. Они важные. Мы – нет. Когда ваши немцы, сразу же вышел приказ сдать радиоприемники. Почта уже давно не работала. И писем твоих не получали. А теперь еще и радио не будет. Я хоть фотки слушала, все представляла, что ты отступаешь со всеми или вот так убежишь. А теперь оккупация. А значит неизвестность. А это мучительнее всего. Ну где ты? Ты жив? Или нет? А что же мне теперь слушать? Хорошо, я буду слушать сердце. Я буду слушать сердце и знать, что если оно так остановится, я пойму, что тебя больше нет. Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветки луга. Тебя я услышу за тысячи глаз. Мы долгое друг друга. Мы долго ехали друг
Советского информбюро. Войска Первого Белорусского фронта под командованием маршала Советского Союза Жукова при содействии войск Первого Украинского фронта под командованием маршала Советского Союза Конева после упорных уличных боев завершили разгром берлинской группы немецких войск и сегодня, 2 мая, полностью овладели столицей Германии, городом Берлином. директоріне, мектептің директоріне, осы мына жас жігіттерге, балаларға бізді бүгінгі шақырғанына үлкен рахмет айналайындар. Жыл сайын азайып тұратынымыз, мұны көрдіңдер. Ең жасы мен десем, менен де жас бір кісі бар екен. Мына ақсақалды көрдіңдер. Алла тағала бұйырса, жыл сайын кел, сендердің осындай қылардың көрейін деп, Алла тағаладан сұранамын. Құрметті мына зияткерлік мектептің ұжымы, оқытушылар, сендерді мына жеңіс күніменен құттықтаймын. Біз көрген қиыншылықтарды сендер көрмеңдер. Алдымызда мына егеменді Қазақстанымыз мәңгілік болсын. Сендердің дендерің сау болып, әрқайсының отбасыларында оқушылар сендердің әке-шешелерің қызықтарыңды көре берсін. Оқытушылар сендердің ұрпақтарының тәрбиелеп атқан оқушыларының мәртебесін жоғарыдан көре беріңдер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, егеменді еліміз мәңгілік болсын, елбасымыз аман болсын. Осындай жағдай жасап отқан елбасымызға мыңда бір рахмет. Соны сіздер ары қарай дамыта беруге үлестеріңді, егеменді Қазақстан еліміздің ұрпақтары қаһарман, отандарыңды сүйгіш, жақсы азамат болып өсулеріне тілектеспіз. Біз ардагерлер.
Ендеше көп рахмет. Бағана ата-апаларымыз өздері айтып өткендей, жыл сайын ардагерлердің саны азайып бара жатыр. Ендеше қазіргі таңда ардагерлеріміз бар кезде ардақтап, аялап жүрейік. Ал осы бейбіт өмірді көре алмаған ата-апаларымызға әрқашанда есімізде, кез келген жерде, кез келген уақытта есімізде, жадымызда, мына дүрсілдеп тұрған жүрегімізде ұстап жүрейік. Ендеше жеңіс күні тағы да құтты болсын. Алтындай уақыттарыңызды көріп келгендеріңізге көп рахмет.